Жалпы енді клиптарыңыздың сюжетіне кеңелетін болсақ, экранға назар аударайық. Сюжет бойынша ең бірінші сіздер қария кездеріңізді көрсетесіздер, солай ма? Одан кейін барып ересек кездеріңіз, одан кейін барып балалық шақтарыңызды көрсетесіздер. Жас өспірім кездеріңіз. Жас өспірім кездеріңіз. Негізі сюжет бойынша философиясы қандай бұл клиптің? Негізі режиссердің идеясы үлкен кісілердің, бірнеше жыл отбасын құрған кісілердің жастық шақтарын еске алып отырып шай ішкені. Негізі шай ғой, демек біздің отбасыны біріктіретін негізгі фактор ол шай ішкені. Мәселенің барлығы дастарханның үстінде шешіледі. Шай ішіп отырғанда. Үйлендіңдер ма, шай ішіңдер. Жанболат, шай ішпесе де шай жеміз ба деп айтады да үйде. Бәрімізді жинап алып отырып, бірақ соғышып отырып әңгімелеседі. Бірде біз шай өте денсаулыққа зиян екен дегенде естідікте, шайды қойсақ қайтеді деп ойлағанбыз. Сосын Жанболат айтты, үйге келіп ал шай ішек деген сөз айтылмаса бір түрлі ғой, қоймай-ақ қояқ деді. Дәл қазір Жазира ханым, сіздің шай денсаулыққа зиян деген сөзіңізді естіп, экранның ар жағындағы талай апаларымыз қояй айналайын қайдағын айтпайды. Айтып отқан шығар. Шай, былайша айтқанда, шай, connecting people. Немесе, шай, жанға май. Шай, көңілің жай. О! О! Негізі мына слоганды жігіттер тобындағы Айдарға бере салу керек деймін. Деп ойлаймын да, реклама жасап ұра берсе болады. Жалғастырамыз. Негізі осы клиптің сюжеті бойынша үш кезеңді көрсеткен, негізі отбасының, жас өспірім, ересек кезі, одан кейін қария шағы. Дегенмен осы жерде бір нәрсе жетіспейтін сияқты. Яғни қария бар, ересек бар, жас өспірім бар. Бірақ балалық шақ. Осы жұптың сәби кезі көрсетілмеген де. Сондықтан біз арнайы осы клиптің жалғасын түсірген болатынбыз. Назар салып экранға. Былайша айтқанда бізден толықтау. Аялым менің, жан жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Ағарып атқан таңдарым менің, тек сені мен арайлы сәнді. Ардағым менің, жан жарым менің, жазылмасын біздің жұбымыз мәңгі. Керемет, керемет. Негізі осы сюжетпен толықтыруға болады бұл бейнебаянды. Қошеметтеріңізбен, достар. Дәл қазір менің ойымша осы ән сахнада орындалатын болады. Дегенмен әнді орындамастан бұрын біз сіздерді құралақан жібермей сынға салсақ деп отыр. Былайша айтқанда ол сын сіздерге жақын деп ойлаймын. Бұл жай ғана қарапайым қазақтың мақалдары. Бірақ бұл мақалдардың бір ерекшелігі бар. Мақалдардың жауабы сіздердің өздеріңіздің әріптестеріңіз. Былайша бұл ойынымызды біз жұлдызды жұмбақ деп атадық. Яғни жұлдызды жұмбақтарды қоямыз, сіздер оларды шешіп тауып көресіздер. Келісесіздер ме? Келісеміз. Ендеше қошеметпен бастайық, достар. Алғашқы жұмбақ әні тойдан қалмайды, аспаннан жұлдыз санайды. Абай Бегей. Бәрекелді, бірден тапты. Жердің жүзін шарлайды, саксофонсыз болмайды, көліксіз де пойызсыз, аяғы оның талмайды. Серік Ибрагимов. Дұрыс! Бәрекелді! Мінекі мұны керемет жұмбақ, шаш бояйтын жігіттер бұл қандай топ біліп көр. 91. 91. Кеттік мынау, болмаса да бас кейім, тастамайды әш кейін. Қайрат Нұртас. Я! Бәрекелді. Мұқасан. Мұқасан ағамызда келеді негізі. Толқытатын талай тойдың теңізін, тауып көрші Қайрат Нұртастың егізін. Толқытатын талай тойдың теңізін, тауып көрші Қайрат Нұртастың егізін. Төреғали, Төреғали, Ернар. Ернар Айдар. Ернар Айдар! Кеттік келесі. Ұстарамен алынбас, шашы ұзын лавилас. Лұқпан жолдас. Я! Арғыры жаластырақ, тыңдайсың жаның өртеніп, сол жігіттің төртеуін. Біреуінің бойы ұзын, сәл аласа үшеуі. Қане-қане? Меламентова. Меламентова!
Кеттік, әрмен қарай жалғастырамыз. Ұрмай, соқпай жылатады, ханшайымдар ұнатады. Ханшайым мамау. Ғаділбек Жанай. Ғаділбек Жанай, тарай-татай-татай, Ғаділбек Жанай. Мынаны бірден табатын сияқты, аласа ғана бойы бар, күнде кешке той бар. Сейфуллин Жолбарыс. Сейфуллин Жолбарыс. Кеттік, әрмен қарай. Үшеуі болып, елге ән айтты, еңбегін халық еледі. Ансамбль деп бүгінде таниды қазақ елі оны. Музарт! Музарт! Рамбул! Анасының дауысы тым керемет, баласы да ән шырқар біргелік деп. Роза Рымбаева! Роза Рымбаева! Әли Оқапов! Дұрыс айтасыздар. Келесі кішкене эстрададан ауытқыған кішкене жұмбақтарымыз кеттік. Бір соққымен зырқаққан, қарсыласын қиратқан. Спорт. Спорт жағынан. Көп қой бізде. Геннадий Головкин. Геннадий Головкин бір соққымен зырқаққан, қарсыласын қиратқан. Бәрекелді. Келесі жұмбақ жұдырықпен тарылтты. Қарсыластың тынысын екінші орын алса да, бірінші орын біз үшін. Кән. Тілім үшінде тұрған қарш. Жұдырықпен тарылтты қарсыластың тынысын екінші орын алса да, бірінші орын біз үшін. Мен ойымша екі азаматты айтуға болады. Бұл жұмбақтың шешімі ретінде. Екеуінде айта салайық, енді ренжіп қой. Өздеріңе айта салыңдар. Жарайды. Өздеріңе айта салыңдар. Сыбырласыңыз шыман. Василий Левит дейді. Дәл тапты. Василий Левит және Әділбек Ниязымбетов келісесіздер ғой. Біз үшін бірінші орын. Келесі қанша ару болса да, елге күміс әперген, қолдарымен нәп-нәзік зіл темірді көтерген. Мен емес, бірақ Жазира. Менің тоска! Менің жерлесім. Жазира Жаппарқұл, қошеметтеріңіз, достар. Бойз бэнд десе бұл күнде, олар еске түседі. Шай шығарды біреуі, ән айтып жүр үшеуі. Айдар, жігіттер добы. Бәрі келді. Ерғали Абдырайым, продюсері. Ал, мынау сенді, мынау енді кішкене қиындау болар сіздерге. Өте қиын. Өнер жолы екеуін табыстырды. Жас жанұя үшін де нағыз үлгі. Жанжарым деп әулетіп ән айтса, махаббатқа бөленеді жанымыз. Қыз Жібекпен төлегендей ғашықтар, ал ендеше кім екенін табыңыз. Кәні. Менің ойымша көрермендер көмектесетін сияқты. Иә, оны барлығымыз бірге айтайық. Бір, екі, үш. Дұрыс, Жанболат пен Жазира, қошеметтеріңіз.